қазақстан республикасының премьер министрі олжас бектенов өңіріміздегі өндіріс орындарын даралады. аралады ол Чапаев ауылында орналасқан қызылжар сүт серіктестігінің жұмысымен танысты фермада тәулігіне 17 тонна сүт өндіріледі өңірімізге жасаған жұмыс сапары аясында үкімет басшысы олжас бектенов өндіріс орындарын аралады Атызын салған салған кәсіпорынның бірі чапаев ауылында орналасқан қызылжар сүт серіктестігі мұндағы ақылды тауарлы сүт фермасы толық қуатқа шыққан мамандар қазір тәулігіне 17 тонна ақ өндіреді на сегодняшний день здесь общее поголовье порядка полторы голов қазіргі таңда біздің фермада 1500-ге жуық ірі қара мал бар оның 700 басы сауылады өндіріс орнының құрылысын 2018 жылы бастадық 2020 мың жылы сырттан малдың алғашқы партиясы жеткізілді құнажындарды германия австрия сынды елдерден әкелдік серіктестікте цифрлы технология оң жолға қойылған арнайы бағдарламаларымыз бар ондаған адамды жұмыспен қамтыған заманауи фермада өткен жылдың қорытындысы бойынша 6 мүн тоннадан астам сүт өндіріліпті азық түлік қауіпсіздігі мәселесіні шешумен мықтап айналысуға жет. тілдесу барысында ол бектенов осына бас айтты сапар барысында премьер министрге көктемгі егіз жұмыстары атап айтқанда пайдасы жоғары майлы және жемші балқаптарын баса назар аудара отырып ауыл шаруашылығы дақылдарының егістіктерін әртараптандыру туралы баяндалды